сәлеметсіз бе достар бәріңізді қарсы алуға мен өте қуаныштымын бүгін мен және менің серіктесім алуа сіздерге қазақстанда өсіп келе жатқан проблемалардың бірі ол әйелдер мен жас қыздар арасындағы темекі шегу туралы біраз ақпаратпен бөлісеміз біріншіден презентациямыздың негізгі тақырыбын қайталап жіберейік бұл шығым шегетін әйелдер мен қыздар саны артып келеді деген мәселеге бүгін біз біраз әңгімелесеміз ол мәселені шешуге тырысамыз және сізбен қызықты ақпаратпен бөлісеміз ал бастайық біздің презентациямыздың негізгі мақсаты осы өсіп келе жатқан мәселеге қоғам назарын аудару қазақстандағы әйелдер мен жас қыздар арасындағы темекі шегу мәселесі онша айқын емес сондықтан сіз бұл туралы біздің қоғамда айту әдепсіз екенін жиі есте аласыз алайда біз бұл туралы әңгімелесіп өте маңызды шаралар қабылдау керек деп санаймыз өйткені мәселенің салдары жаман болуы мүмкін сондықтан біз бүгін қазақстан республикасының әрбір студенті мен тұрғынын бар мәселеге назар аударуға шақырғымыз келеді сөз құралымы үшін біз бүгін индукция методын қолдаймыз яғни индукция методы дегеніміз кез келген тұжырымды басқа тұжырымдармен ұнтымды негіздеуге арналған әдісі басқаша айтқанда белгілі бір мысалдар арқылы бір жалпы тұжырымға келу дегенді білдіреді енді жоспарымызға көшейік бүгін не туралы сөйлесетінімізді көрейік ең біріншіден тақырып туралы жалпы түсініктерді ашамыз содан кейін әйелдер мен жас қыздардың темекі шегуінің негізгі себептері мен салдары туралы бөлісеміз және соңында осы мәселені шешудің жолдарын туралы сұхбаттасамыз темекіге қарсы күрес әйелдер денсаулығын сақтау үшін өте маңызды бүгінгі күні темекі шегетін еркектер әйелдерден төрт есе көп алайда темекі шегетін ер адамдар арасында темекі шегу азайғанымен темекі шегетін әйелдер саны өсіп жатыр әлемде темекі шегетін 250 миллион әйел бар егер дамышы елдерде темекі шегетін әйелдердің саны екі есеге артса онда олардың саны бір миллиардқа немесе 1 миллиардтан да асады қазақстанға келетін болсақ қазақстандық әлеуметтік зерттеу орталықтарының бірі темекі тартушы әйелдердің саны жыл санап өсіп бара жатқаны туралы айтты қазіргі қазақстан әйелдерінің тоғыз бүтін оннан үш процент шылым шегеді темекі шегетін әйелдер санының көбеюінің негізгі себептерінен тоқталмас бұрын осы тенденцияның тарихына және әйелдің темекі тартуына қандай факторлар әсер еткеніне тоқталайық 945 1950 жылы соғыс пен қиын замандары соғыстан кейінгі заманда ауылдағы әйелдер насыбай ататын көбі ауруға ем болады деп айтса кейбірі темекінің орнына қолдан алатын әйелдер насыбайды қолдарымен уқалап тілдерін астына немесе шегіне салып жүретін ал ауылда темекі тартатын әйелдер болмаған еді келесі екінші этап 1950-1960 жылдары әйелдер зауыттарда жұмыс істеуге бастайтын олар ша шаршағанымызды басады дейтін кейде жастар көп баратын жерлерден темекі тартатын қыздар да көруге болатын еді бірақ оларға халықтың көбі таңырқай қарайтын еді әйелдер де темекіні ашық тарта бермейтін сондықтан олар түнгі уақытқа дейін тығылып тартатын келесі үшінші этап 1980-1990 жылдары совет одағы ыдыраған кездерінде қала көшелерінде темекі тартатын әйелдерді көп көруге болатын еді темекіні көбіне базарда сауда тартатын әйелдер тартты ал қазақ ауылында әйел адамның темекі тартуы оғаш көрінді бұл кездерде махорқаға сұраныс артты қаладағы еркектер де әйелдер де газетке махорканы орай алып шеге беретін енді келесі этапқа көшейік төртінші этап қазіргі заман қазіргі қазақстандық қоғамда темекі тартатын әйел бейнесін бір жақты жағымсыз етіп сипаттауға болады бірақ көбінесе бұл мәселе мүлдем қалыпты құбылыс деп санайтын адамдарда көбейді осы құбылыстың дамуын негізгі кезеңдерін түсініп әр ғасыр сайын бұл мәселе барған сайын жаһандық және қорқынышты табиғатты жеңіп шықты деп сеніммен айта аламыз сондықтан мұның артында қандай себептер жатқанын анықтайық бірінші себеп әлемдегі әйелдер мәртебесінің экономикалық өзгеруі экономиканың өсімен бірге әйелдердің рөлі мен экономикалық мәртебесі де өзгерді ал қоғамның дамуы мен әйелдерге әсер ететін әлеуметтік және мәдени факторлар өзгерді қоғамда теңдік сияқты жаңа құбылыстардың пайда болуына байланысты көптеген әйелдер көп жұмыс істеуге мәжбүр болды оны үй шаруасымен және балаларды тәрбиелеумен ұштастырып нәтижесінде темекі шегу жеңілдету тәсілі және демалудың бір түрі болды қазақстанды ала мысалы 2013 жылғы сәуір мамыр айларында еуропа одағының HITT, немесе Health in Times of Transition арнайы грантымен қоғамдық пікірді зерттеу орталығы қазақстанда темекі тартатын әйелдер мен ерлер арасында әлеуметтік зерттеу жүргізді осы зерттеу нәтижесімен 2010 жылы қазақстандағы әйелдердің саны 9 бүттін 13 пайызы шылым шегетіні анықталды енді осы инфографикаға назарымызды аударайық осы инфографиканың нәтижесі бойынша 25 және 34 жаз жас аралығында шылым шегетін әйелдердің саны өте қатты өсіп келе жатқанын көре аламыз оның үстіне қоғамдық пікірді зерттеу орталығының мәліметі бойынша қазақстандық әйелдердің елу түрт бүтін онан бес пайызы күніне 10 20 тал темекі шегеді екен әйелдер арасында темекі шегудің кең таралуының себебі әйелдер өздерінің тартымды және перспективті сөздермен бауырып алатын қу маркетинг жарнамалары темекі шығаратын компаниялар өз өнімдерін радио теледидада газеттер журналдар сияқты соңғы кездері интернет қоса барлық бұқаралық ақпарат құралдарына жіберді олар әйелдерді өз өнімдеріне жарнау арқылы емес сонымен қатар орау және брендинг өнімді нарыққа жылжыту демеушілік көмектерді пайдалану арқылы тартуға тырысады компаниялар тіпті темекі мен басқа тауарларды өз брендімен жасөспірімдер көп жиналатын жерлерде мысалы рок концерттерде дискотекалар мен сауда орталықтарында тегін тартуға барады зерттеулердің нәтижелері көрсеткендей темекі компанияларының жарнамалық қызметі осы бағытты жас әйелдер арасында темекі шегудің таралу деңгейі әсер етеді 1988 жылы оңтүстік кореяда жасөспірім қыздардың тек екі пайызы ғана темекі шегетін келесі жылы ел ақш темекі импорттап олармен бірге американдық өмір салтын жарнамалай бастағаннан кейін темекі таратын жасөспірім қыздардың саны тоғызға дейін өсті темекінің әйел денсаулығына әсер өте қауіпті болуы мүмкін темекі өнімдерінің барлық түрлері тәуелділікті тудырады және өлімге әкеледі темекі шегетін әйелдерде темекі шекпейтіндерге қарағанда жатыр мойны обыры мен остеопороздың даму қаупі жоғары темекі шегу әйелдерде түсік түсіру өлі туылу бедеулік және денсаулығында бастапқыда ауыр мәселелері бар сәбидің аз салмағы бар балалар қаупін арттырады темекі шегетін әйелдерде ауыр кезеңдер мен менопауза ерте келеді Ауша контрацепцияны қабылдайтын әйел темекі шегушілерде темекі шекпейтіндерге қарағанда жүрек ауруының қаупі едәуір жоғары сонымен қантар, инсульт церебральды қан кету артериялық склероз және қолқа аневризмасының қайтыс болу ықтималдағы жоғары бразилияда жүргізілген зерттеу көрсеткендей халықтың кедей бөлігінің темекіге кететін ай сайынғы шығындарының 15 бес астамы бар ал бұл адамдар кірістерінің көп бөлігін темекіге оқуға немесе көкөніс сатып алуға жұмсайды екен бұған қарсы тұрудың тәсілдері бар ма бүгін мен және алуа сіздерге әлемге оның ішінде қазақстандағы темекі шегетін әйелдер мен жас қыздардың санын азайтуға көмектесетін жолдарды ұсынамыз қоғамдық және жұмыс орындарындағы темекі шегуге қарсы заңдар темекіге қарсы жарнама темекі сататын компаниялардың маркетингі мен жарнамасындағы шектеулер темекі орамындағы денсаулыққа қатысты ескертулер және темекі салығының өсуі адамдардың өмірі үшін күресте тиімді болды ең бірінші шешім жолы ол үйде және өндірісте 100% темексіз орта құру бұл адамдарды әсіресе әйелдерді темекі шегуден қорғаудың ең тиімді әдісі тек қана темекіні емес темекі өнімдерінің барлық түрлерін қамтитын салық саясаты ғана барлық адамдарды тиімді қорғай алады Өткені, әр түрлі елдердегі ерлер мен әйелдер темекі бұйымдарының әр түрлі түрлерін сатып алады Әлдер мен қыздардың темекі тос тосқауыл қою және темекі шегуден бас тартуға көмектесу арқылы әлдер мен қыздарды темекі компанияларынан қорғау сияқты маңызды мәселелерді шешетін темекіні бақылау туралы негіздемелік конвенцияны қабылдау және жүзеге астыру бәрімізді темекіден сақтай алады осылайша белгілі бір күштерді қолдана отырып біз өмірдегі темекі шегушілердің санын толығымен жойып жіберуге мүмкіндігіміз бар қорытындылай келе біз бүгін өз аудиториямызды бүкіл әлем бойынша темекі шегетін әйелдер санының өсу тенденциясы туралы толық ақпаратпен бөлістік оның дамуының негізгі кезеңдері туралы әңгімелестік оның пайда болу себептерін жантіршігілік салдарын анықтап жолдарын аштық мәселені мемлекет пен халықтың көмегімен шешу тәсілдерімен таныстырдық біз жастарымызды осы мәселеге назар аударуға темекіні пайдаланбауға жас қыздарды өз денсаулығы мен болашақ балаларының денсаулығы күтуге шақырғымыз келеді өзіңізге және жақындарыңызға қамқор болыңыз назарларыңыз үшін рахмет сау болыңыз